Павлодарлық тұрғын бөтелкелесін өлтіріп, мәйітін көміп кеткен. Ер адам танысымен кешкісін ішімдік ішкен, артынша дауласып қалып, бірі екіншісінің қолына пышақ жарақат салған. Алайда медициналық көмекке жүгінген олар ішуді одан әрі жалғастырған. Біраз уақыттан соң жарақат алған жігіт ұйықтап қалыпты. Осы сәтте бөтелкелесінен өш алмақ ниетпен оған пышақ салған. Бірақ ол қашып құтылмақ болады. Алайда жаралы адамды ұстап алып, тұншықтырып өлтірген. Қылмысын жасыру үшін оны үйдің ауласына көміп тастаған. Істі қараған сот бөтелкелесін өлтірген тұрғынға 10 жыл бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Алқабилердің кесімімен Б қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен көзделген қылмысты жасауда кінәлі деп танылды. Оған 10 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Үкім заңды күшіне енген жоқ.